Ұрмайсың ба? Ұр! Ұр! Түркістан облысында бір келіншек өз күйеуін сабап тастады. Еркектерге байланысты зорлық-зомбылық өршіп келеді. Болды. Ай, ай, ауырма. Байым демеңізші, күйеуім демеңізші. Болай, тамағың дайын ба? Дайын болып қалды қазір. О, пісіп қалды қазір. Жұмысқа кету керек. Иә, қазір. Опа! О! Не бәле, магазинде тұз қалды ма? Әлде әкең тамақ істеп үйретпеді ме? Осы сенің аузыңа дәмсіздік екен. Басқалар жүр ғой осы үндемей. Не? Мен саған қашан қайтам, сөз қайтарма маған деп. Не болды, мен бір сөзімді көтере алмай қалдыңыз? Не? Сен басқалар үндемейсің. Сонда менен басқа біреу тамақ істеп жүрсің ба не? А? Ұр. Ұрмайсың ба, ақыры тұрдың ғой. Сендердің әлдерің тек еркектерге ғана жетеді, білесің ба? Әкем айтып еді, осыған үйленбе деп. Не алып тұрдың, ұрмайсың ба? Ұр! Ұр! Мә. Нормально берсей? Беріп жатырық нормально. Сөз қайтармашы. Осы сеніңше. Әкең деген тамақ істеуді үйретпесе де, шайды мощно дайындауды үйреткен ғой, білесің ба? Өлтіресің, е, байым. Хажар шайы сабаңа түсіреді.